Әрекетке қабілетсіз немесе әрекет қабілеті шектеулі кәмелетке толған адамдарға қорғаншылық немесе қамқоршылық белгілеу. egov.kz порталында авторизациядан өтіңіз. Басты бетте азаматтарға отбасы, қамқорлық, қорғаншылық, қолдау бөлімін таңдаңыз. Қызметтер тізімінен әрекетке қабілетсіз немесе әрекет қабілеті шектеулі кәмелетке толған адамдарға қорғаншылық немесе қамқоршылық белгілеуді таңдаңыз және онлайн сұрау батырмасы бойынша өтіңіз. Өтініш берілетін қамқоршылықтағы адамның жеке сәйкестендіру нөмірін көрсетіңіз. Өтініш берушінің байланыс нөмірін және электронды поштасын көрсетіп келесі батырмасын басыңыз. Өтініш берушімен бірге тұратын қамқоршылықтағы адамның тұрғын үйін таңдаңыз. Көрсетілген мекенжай бойынша тіркелген немесе бірге тұратын адамдарды көрсетіңіз. Қол қоюдың қолжетімді әдістерінің бірімен өтінімге қол қойыңыз. Жеке кабинетте көрсетілген уақыт ішінде келіп түсетін өтінімді өңдеу туралы хабарламамен танысыңыз. egov.kz мемлекеттік қызметтерді жылдам әрі оңай алыңыз.